İnternet ömürlük kajettelikke aynaldı. Alayda kajettelik kajette dengeyde bolmay tur. Baylanstın almasu prosesi jeli jıldamdığı hazır özekti. Uyalı baylanstın interneti keyde tasbaqa yanğa tüsüetini belgile. Tutunuşlar jeyi şağımdanatın meselege şavaptılar ne deydi? Sujetten görünüz. Serikbolsun Sadiyev, bağdarlamaşı bolıp jımıs deydi. Тұрғындардың тұрғылықты орнын айтпақшымыз. Меншікті мекен жайында байланысқа ілінісу қиын дейді ол. Желі жиілігі жиі проблемаға айналған ортақ мәселе екенін де айтты. Қазіргі таңда мобильдік желі өте нашар жұмыс істейді деп айтсақ болады. Кей кезде ұстамай да қалады. Бұрын бұндай ақаулар айына бір рет, жарты жылда бір рет кездесетін. Қазір бір, әр қалай, әр қашанда кездесіп тұрады. То есть аптасында бірнеше рет. Біз оған да үйреніп қалдық. Бірақ ол проблема шешілсе дұрыс болар еді. Және де мобильді интернет өте баяу істейді. Біз кей кезде тіпті кіре алмай қаламыз желілерге, бізге сондай қиыншылық тудыртады. Ал интернет байланысының неге жақсы жұмыс істеуге шамасы жетпейді деген сұраққа облыстық цифрлық технологиялар басқармасының басшысы Руслан Нокрабеков жауап берді. Ол сұраныстың жоғары болуына байланысты желінің осал тұстары көп жерде байқалғанымен көбіне уақытша шектеулер аясында жүзеге асады дегенге келтірді. Және де бұл цифрландырудағы өзекті мәселенің бірі бұл елді мекендерді сапалы интернетпен қамту болып табылады. Бүгінгі таңда 367 ауылдық елді мекеннің 76-сы төмен 2G интернетпен қамтылған, 144-ті 3G. Қалған 143 елді мекен бүгін таңда жоғары жылдамдықты 4G мобиль интернетмен қамтылып отыр. Билайн тарапынан жоспарланған 60 елді мекеннің 38-інде 4G-мен қамту жұмыстары аяқталды. Барлық аудандарда қажет етілген елді мекендерге 4G қамтамасыз етілді. Басқарманың басшысы осылай қайырды. Әсіресе адам көп шоғырланатын аумақта желінің баяулығын шешу басты мақсат. Алдағы уақытта шешімі табылуы керек деді. Рысалы Дәуренбек, Ермек Кеншінбек, Айқын Ақпарат.